Армағайын, эфирде «Жаңа Қазақстан», хабардың бүгінгі жүргізушісі мен Гүлжан Қызайбай. Біз бүгін әрбір шаңыраққа жөргек исі мен сәбидің ғалаған, үнін сыйлаған экстракорпоралды ұрықтандыру туралы әңгіме қозғаймыз. Хабардың бүгінгі қонағы репродуктолог дәрігер Айгерім Бақытқызы. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе. Енді дәрігерлердің жұмысы қауырт екенін білеміз, соған қарамастан бізге арнайы уақытыңызды бөліп, сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғыс айтам, рахмет. Енді алғашқы сауалым, жалпы отбасы құрғандардың 15-20 пайызға жуығы осы сәби сүйеге зәру деседі. Сіздердің орталыққа жүгінетіндер саны жыл санап көбейіп келе ме, әлде азайып жатыр ма? Енді әрине, жалпы статистика бойынша әр отбасын құрған бағана 15-20 пайыз бағана ерлі зайыптылардың бір шамасы, төрт семьяның біреуі осындай бағанағы бала сүйі мүмкіншілігінен кем жағдайларға кенеліп жатады. Ол үшін, және біздің орталыққа да, енді біздің Қазақстанымызда, біздің орталығымыздың, Екамет орталығының бірнеше бағанағы филиалы бар. Бастапқы филиалы осы жаңадан жұмыс бастаған осы Алматы қаласында. Одан ең ірілері Астана қаласында, Шымкент, Ақтау, Атырау, Тараз, Қызылорда, тағы да басқа, және бағанағы шет мемлекеттерден алатын болсақ, Ташкент және Бишкек қалаларында біздің орталықтардың филиалы бар. Әр орталыққа шаққанда енді жалпы нақты статистикасын айтпасақ та, бұл жұмдық жыл сайын бағанағы бізге бала сүйу мақсатында келіп жатқан отбасыларын саны 2-3 есе өсіп жатыр десек болады жыл сайын. Сондықтан енді көбейіп жатыр десек болады. Енді жаңа айтып жатамыз ғой, еркек пен әйелдің жаңағы бедеулдігі дейді, белсіздігі дейді, сондай бір диагноз қойылып жатады ғой. Жалпы бұл диагнозға шалдығуының себебі не деп ойлайсыз? Енді оның себептері өте көп. Біріншіден ол бағанағы енді бала күннен күтінбеген жағдайлар болады, мысалы. Ер жақтан да, ер адамдар жақтан да, әйел адамдар жағынан да ондай мәселелер басты, мысалы бала күннен. Одан басқа қосымша енді ол есейе келе қазіргі мысалы экологиялық жағдайлар, біздің тағамымыз жеп атқан мысалы әртүрлі ГМО қосылып атқан бағанағы әртүрлі тағамдар, газ қосылған сусындардың көбеюі, сосын әртүрлі бағанағы ароматизаторлы тамақтың құрамындағы олардың әсері де бар деп есептеуге болады. Сонымен қатар қоршаған ортадағы бағанағы біздің көптеген информация көп, ақпарат көп, соған байланысты ма, енді адамдардың көбіне психологиялық тұрғыда психологиялық жағдайының дұрыс болмауы, яғни стресс, күйзеліске көп ұшырайды. Сол мәселелер де әсер етпей қоймайды. Енді қосымша соматикалық аурулары, эндокриндік аурулары көп, мысалы жас болса да, жасы 35-те болса да көптеген бағанағы туа біткен емес, көбіне бағана жүре пайда болған аурулары көп, жас бағанағы емделушілеріміз көп, көбейіп жатыр. Иә, шынымен ақ жаңағы сандарды сөйлетіп жатсақ, жыл санап бұл жаңағы диагнозбен ауыратындар саны көбейді, және сіздер сияқты клиникалардың қызметіне зәру отбасылары көп деп жатырмыз. Соны байқаған мемлекет өзінің жаңағы бағдарламасын жасады, былтырдан бері, қателеспесем, әлде биылдан ба? Аңсаған сәби. Бұл бағдарламаның да болғанына уже 2-3 жылдай уақыт болды. Бұл бағдарламаға енді үлкен алғыс айтуға болады. Көптеген әйелдердің мүмкіншіліктері өсіп жатыр бала көтеру. Енді мысалы есепке былай есептейтін болсақ, жыл сайын 9,5 мың адамдай кезекке тұрады екен. Соның 7,5 мың адамына аңсаған сәби бағдарламасы бойынша, Қазақстан бойынша беріледі екен кезек. Ол дегеніміз
енді орысша айтқанда, иә, екінің бірі қолдау ала алады осы үкіметтің ақшасына мүмкіншілік қолы жетімді қып жасаған, яғни мүмкіншілігі бар осы бағдарлама бойынша эко бағдарламасын өтуге. Енді бұл бағдарлама, иә, сосын жалпы осы өңірлерден келетін пациенттерді саралап көрсек, олардың ішінде қай өңірден келетіндері көп? Енді бізде, мысалы, Шымкентімізде филиал бар, иә, Шымкент қаламызда. Шымкент осы оңтүстік қалалар өңірлерде бала туу мәселесі өте былайша айтқанда не күрделі болғанда маңызды, иә, басқа өңірлерге қарағанда. Сондықтан да ол жақта жаңағы менталитет бойынша әрбір қазақ отбасында, иә, көп балалы болу керек, үш бала, екі бала деген аз, төрт бес бала болу керек кемінде деген сияқты. Сол да өзінің бір үлесін қосады деп ойлаймын, менің ойымша. Сондықтан да мына оңтүстік өңірлерде, Шымкент, Қызылорда, Тараз қалаларында көбірек келеді емделушілер. Онымен қоса Алматы, басты қалаларымыз, енді біздің Атырау, Ақтау деген қалаларымызда да көбірек қосылып жатыр қазір. Және осы Нұр Сұлтан қаласында да қазір бізде белсенді осы квота алу мәселесінен қатысып жатыр орталықтарымыз. Енді олардың арасында Алматы облысының үлесі қандай? Алматы облысы да жаман емес, бірақ кішкене бағанағы, енді қалай айтсам екен, өзге өңірлермен салыстырғанда, өзге өңірлермен салыстырғанда да бірдей келе жатыр, бірақ кейбір орталықтардың бағанағы местный, яғни сол жердің бағанағы денсаулық сақтау нелер бар ғой, орталықтар, ұйымдар бар ғой, солардың жұмысына байланысты ма кейде бізде енді осы Алматының қақ ортасында отырсақ та кейде осы Алматы облысынан келетін адамдардың саны кейде аз болып жатады. Сондықтан да біз мына өзіміз пациенттерімізге өзіміз барып, өзіміз бағанағы выездной дейді ғой, өзіміз барамыз. Мысалы Жаркент, мынау Кеген, алыс аудандарға өзіміз, Нарынқол сияқты аудандарға, Ұзынағаш, мынау жан жағымызда Қаскелең сияқты бағанағы мекендерге біз өзіміз, қалалық мекен өңірлерге өзіміз барып, өзіміз тегін бағанағы жоспарлы түрде қабылдаулар жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда бағанағы пациенттеріміздің келе алмайтынына байланысты, өзімізге, біздің орталыққа келе алмайтын жағдайларын түсініп, мысалы өзіміз барып, өзіміз кезекке тұрыңыздар деп үгіттеп, бағанағы арнайы қағаздың хаттамасын беріп кетіп жатырмыз. Сондай да үлес қосамыз деп ойлаймын енді. Ал жалпы енді эмбриондар қанша уақытқа сақталады? Енді эко бағдарламасында бізде қазір жылдан жылға артып атыр ғой, бағанағы бір орында тұрмайды, иә, медицинада көптеген қосымша бағанағы жоғары технологиялық әдістер қосылады жыл сайын. Енді эмбриондарымыз соған байланысты осы қатыру технологиясы да кейін бертін келе қосылды. Мысалы кейінгі 5-6 жыл болды қарқынды біздің орталықта да пайдаланып жатқанына. Шамамен енді сақталып тұра береді пациент келем дегенше дейін. Мысалы бізде, біздің орталықта 10 жыл бұрынғы эмбриондары сақталып тұрған пациенттерімізде келіп, жоспарлы түрде қайтадан келесі баласына немесе сол бұрынғы бағдарламасы болмағанына байланысты қайтадан өтіп, сол 10 жыл бұрынғы эмбриондармен көтеріп жатқан жағдайлар бар. Енді олардың жаңағы сақтап қояды, оған жаңа ерлі зайыптылар арнайы бір ақы төлей ма, жоқ әлде ол мемлекет тарапынан қарастырылған ба, әлде сіздердің емханаларыңыздан бір қандай да бір, мысалы енді білмеймін, енді оған орын керек деген сияқты ғой. Иә, сол былайша айтатын болсақ, біздің орталығымыздың енді бағанағы басшысын білесіздер, осы, иә, алғашқы баланың авторы Салтанат Берденқызы Байқошқарова, сол кісі де бұл күрделі мәселелерді көтеруде қазір, себебі мына
эмбриондарын сақтап қойып, одан кейін бірнеше жылдар бойы келмей, банағы немесе ажырасып кетіп, я, ерлі-зайыптылар, немесе тағы да басқа бір себептерге байланысты, осы эмбриондары бізде жылдап сақталып, біз ол эмбриондарды әрине тоже бір банағы... Шегі болу керек. Я, оның да шегі болу керек, тездетіп банағы көтергізуге үлесімізді қосымыз керек қой. Енді ол сақталып тұра берген сайында өзінің бана сапасын да өзгерту мүмкін деген сияқты, е? Одан да сақтық жоқ. Сондықтан осындай біз қазір мәселелерді көтеріп жатырмыз. Бұл эмбриондарды да көп ұзақ сақтамау керек, бір шегі болу керек. Банағы міндеттеу керек аты аналарын, сіздің эмбриондарыңыз сіздерді күтіп отыр бағана балаларыңыз, е, болашақ. Тездетіп келіп салдырыңыз деген сияқты, енді бізде бағанағы емделушілерімізді сондай бір міндеттеуіміз керек деген сияқты, енді сондай алдыда бір жоспарлар құрудамыз енді. Енді жалпы келісім шарт бойынша қанша уақытқа дейін деп келісім шарт бойынша енді біз алдын ала бір жылға деп есептейді, бір жылға ол шамамен ай сайын бір төлейтін өздерінің қаражаты бар, соны төліп кетеді көп жағдайда өздері. Оны енді мемлекет көтермейді, мемлекет тарапынан бөлінген ақша ол бір реттік эко жүргізгенге банағы төленеді. Ал қалған эмбриондарын қайтадан салдыру үшін және ол қатырылған уақытты сақталған үшін пациенттер өздері, емделушілер өздері көтереді қалталары. Эмбрионнан бас тартқан ерлі-зайыптылар бар ма? Эмбрион дегеніміз былайша айтқанда бала ғой. Ондайлар көп әрине, ондай бағанағы айтып өткендей отбасы жағдайында әртүрлі жағдайлар болады, ажырасып кетіп жатады, тағы да басқа, я енді жаман айтпай жақсы жоқ, қайтыс болып жатады. Сондай сияқты жағдайларда эмбриондарынан бас тартатын пациенттер бар емделушілеріміз. Ол кісілер келіп, арнайы өзіміздің менеджерлерге келіп, бағанағы түсініктеме жазып, өздерінің нелерін жазып, сол қағаздарын заңды жазып кетеді. Яғни бас тартты қағазын толтырып кетеді. Ондай жағдайда біз утилизация дейміз, бағанағы жоямыз ондай эмбриондарды. Кейбір емделушілер кейде сұраймыз, мысалы енді бағанағы бала бағыпталады ғой, сол сияқты сіздер бір туыстарыңызға, тағы да басқа адамдарыңызға бересіздер ма, зәрі отбасыларына бұл балаларыңызды бере аласыздар ма деген сияқты, сондай мақсатпен, енді сондай да жағдайларда біз біліп жатамыз енді. Иә, сол сұрақты қояйын деп едім. Жалпы мысалы, кейде бір жалғызбасты әйелдер болып жатады, иә? Ондай әйелдерге қалай көмектесе аласыздар? Жалғызбасты әйелдерге енді бағанағыдай мүмкіншілікті біз нете алмаймыз. Айта алмаймыз, себебі бағанандай бұл бала бағып алу үшін де өкіметте де нақты бір шарттары бар ғой, иә, некеде тұру керек, неке болу керек деген сияқты, некеде тұрғанына кемінде 4-5 жыл болу керек деген сияқты, сондай шарттарды бізде ұстанамыз заңға бағынғандықтан, иә. Ал жалғызбасты әйелдерге енді көбіне бағанағы басқа ер адамның ұрығымен, өзінің ұрығымен бағанағы донорлық бағдарламалармен эко жүргізу ұсынамыз, иә, басынан өзінің ұрығын қосып солай эко бағдарламасын жүргізуді ұсынамыз. Ал дайын тұрған эмбриондарды ол кісілер ала алмайды көп жағдайда, себебі некеде болу керек деген шарт бар. Ал донорлар көп пе? Донорлар көп деп айтуға болады, иә. Енді өте көп деп айта алмаймын, бірақ жылдан жылға олардың да саны артып жатыр, себебі қазіргі социум дейді бағанағы, иә, қазіргі әлеуметтік жағдайда көбіне әйелдер, ер адамдар да кеш үйленіп жатады. Бала көтеру мәселесін бағанаға кешірек қойып жатады, 40-45-те, 35-те. Солай жастарын бағана енді шетелге еліктеушілік бар деген сияқты. Сондай жағдайларда енді бағанағы өздерінің мүмкіншіліктері шектеліп қалады. Донорлық материалды пайдалануға зарыдап, яғни мәжбүр болып қалады, енді сондай жағдайда пайдаланып жатады. Енді ол донорларды кез келген жастағы әйел пайдалана ала ма? Немесе кез келген жастағы отбасы деп алайықшы?
Кез келген жас деген болмайды, оның да жас несі бар, шектеуі бар. Біз енді репродуктивті жас 19 жастан 49 жасқа дейін деп белгіленеді ғой. Сол 47-48 жастағы әйелдер пайдаланылады ең соңында. Енді 50-ден асқан, 49-дан асқан кісілерді біз ЭКО-ға да алу мәселесін онда қарастырмаймыз. Қазақта жет ата деген ұғым бар, иә? Бұл енді құтыдағы балаларда ол қалай сақталады? Әрине, бұнда документация жағы өте мықты, біздің юристтер де заңды өте, иә, мысалы енді барлық ұрықтардың банаға өзінің иесі, бәрінің өзінің банаға ата тегі бәрі жазылып тұрады. Мысалы, қай ел ол, қай жұрт, ұлты қандай, бәрі жазылып тұрады. Және донор алам деген адамды оны учитывать етіп, яғни ана орысша айтқанда соның бәрін қарап отырып өзіне елі ұқсамайтын басқа елде адамдарды таңдайды. Ол жағынан біз информация береміз. Таңдау еркі бар, иә? Бар. Енді құтыдағы бала деп жатамыз. Енді білесіз тұрғы бізде жеті ата алмас болу керек деген сияқты, қан алмас болу керек деген сияқты жағдайлар бар. Қан тазалығы. Иә, қан тазалығы. Біздің орталықта да біз оның бәрін былайша айтқанда ескереміз. Бәрін айтамыз пациенттерімізге, емделушілерімізге. Ол жағы жақсы екен. Өйткені сіздердің орталыққа енді тек қана қазақтар ғана емес, өзге ұлт өкілдері басқа ұлт өкілдері де келеді, иә. Енді құтыдағы бала деп жатамыз жалпы, иә. Осы құтыдағы бала мен баланың айырмашылығы неде? Оның қандай артықшылықтары бар, қандай кемшіліктері бар? Ешқандай айырмашылығы жоқ деп айтуға болады. Қалай табиғатта мысалы кездеседі, қандай да бір ауытқулар, генетикалық аурулар, иә, мысалы. Біздің ЭКО-ның балаларында да енді ол жағынан сақтық жоқ. Әрине, кейбір ата-аналар ЭКО жүргізгенде, бағанағы бізде әдістер бар ғой қосымша, баланың генетикасын тексергіміз келеді, баланың бағанағы салмай тұрып, жатырға салмай тұрып, денсаулығын білгіміз келеді деген жағдайлар бар. Енді қосымша ақысына бағанағы біз сондай әдістерді жүргізіп, ол балалардың генетикалық ауытқулары бар ма, жоқ па тексеріп бере аламыз. Соған байланысты керісінше ЭКО бағдарламасын жүргізгенде бұндай ауру балалардың туылу жиілігі керісінше азаяды деп есептеймін мен өзім маман ретінде. Зерттеу жүргізіп көрдіңіздер ма? Мысалы, қазіргі таңда ең алғашқы ЭКО жасалған баланың жағдайы қандай? Кейбір мысалы зерттеулер жаңағы айтып жатады, иә, бала одан ұрпақ болмайды дейді, немесе жаңағы жеті атадан кейін тағы бір жаңағы ұрпақтан үзілу болады деген сияқты бір болжамдар айтып жатыр. Бұл қаншалықты шындыққа сай келеді? Енді былайша айтқанда бұл аса шындыққа келмейді, себебі біздегі алғашқы балаларымыз 26-27 жасқа келіп қалды біздің осы орталығымыздан. Осы Салтанат Байқошқарова, біздің басқарушымыздың бағанағы балаларымыз 26-27 жасқа келіп қалды. Олар енді ең алғашқы баламыз, иә, ол әлі күйеуге тиген жоқ, ол қыз бала. Бірақ одан кейінгі 19, 20, 21, 22 жастағы балаларымыз бар осы ЭКО-да бізде. Біз олардың өмірінде бағанағы қандай өзгерістер болып жатқанын, әрине, бізге де ол маңызды, сондықтан бізде оның бәрін қарап отырамыз. Немесе өздерінің ата-аналары, өздері бізге хабарласып, кейде өздерінің жағдайын айтып жатады. Қазірде, мысалы, жасы 19-дағы анамыз бар біздің, жасы 21-дегі, өзі бағанағы ЭКО-мен дүниеге келсе де, өзі дені сау, өз бетімен бала көтерген, табиғи жолмен бала көтерген әйелдеріміз бар. Мысалы, құтыдағы бала мен құтыдағы бала, иә, ұл бала мен қыз бала екеуі үйленген жағдайда ары қарай ұрпақ бола ма? Болады. Оның айтып тұрмын ғой, оның табиғаттағы баладан ешқандай айырмашылығы жоқ. Тек біз көмектесеміз. Бағанағы былайша айтқанда әйел адам мен ер адамның ұрығы былайша айтқанда бір-бірімен қосыла алмай жүрген жағдайды біз бағанағы осы технологиямен жүргіземіз, иә, экстракорпоралды ұрықтандыру әдісімен. Енді ондай балалардың
денсаулығының аса ерекшелігі жоқ табиғи жолмен келген балалардан. Сондықтан, мысалы, туысқан болмаса, бір-бірімен енді бағанаға үйреніп, балалы болып жатқан жағдайлар. Ондай әлемде кездеседі? Кездеседі, иә. Ондай болып жатқан жағдайлар бар. Енді мен де өзім бағанаға ондай біздің орталықта сондай жағдайлар болғанын енді білем деп айта алмаймын әрине. Оның шындығымды айтайын. Біздің орталықта мысалы осындай ұл баламен осындай қыз баланың үйленіп осындай жағдай болған деп айта алмаймын енді оны. Бірақ әлемдік тәжірибеде мүмкін ол әлемдік тәжірибелерде бар, иә. Енді жалпы айтып жатады, иә, адам ұрпағымен мың жасайды деп жатады, иә. Енді жаңағы үйленіп үй болудағы басты жаңағы мақсаты, иә, ерлі зайыптылардың осы балалы болу. Оған шыдамай кейбір жағдайларда мысалы ажырасып кететіндер де бар. Қалай ойлайсыз? Баласыз болу немесе балалы бола алмау бұл ажырасуға себеп деп ойлайсыз ба? Сіздің ойыңызша, жеке пікіріңізді білгім келеді. Себеп деп ойлаймын, себебі бәрібір де ол баланың іңгәлаған даусы болмаса, ол бәрібір ерлі зайыптылардың арасында түсініспеушілік өте көп болады. Сондықтан ортада бала болмаса, көп семьялардың ажырасып кетуінің ең маңызды себебі деп ойлаймын осы қазіргі біздің әлеуметтік жағдайымызда. Қазір енді медицинаның дамыған заманы, иә, ол мәселені осындай жолмен де шешуге болады. Иә, соған байланысты қазір осы ажырасу мәселесі де былайша айтқанда азаяды деп, оған да біз өзіміздің үлесімізді қосамыз деп айта аламыз. Өте керемет. Енді жаңа Қазақстанға дәрігер ретінде қандай ұсыныс айтар едіңіз? Жаңа Қазақстанға енді біздің ұрпағымыздың сау болғаны қажет. Сондықтан дұрыс өмір сүру керек. Енді былайша айтқанда зиянды өзінің бағанағы денсаулығына пайдасы болмайтын жастарға айтарым енді. Пайдасы келмейтін, өзіне керісінше зардабы тиетін жағдайлардан аулақ болған дұрыс. Бағанағы денсаулығын жастайынан күтінген дұрыс. Осындай мәселелерге бағанағы бой ұрып қалмау үшін, енді осындай жағдайларға мәжбүр болып қалмау үшін осындай бәрі табиғи болған жақсы ғой, әрине табиғи болғанға ештеңе жетпейді. Сондықтан жастайынан күтініп, жастарымыз дендері сау болып, бағанағы біздің өзіміздің қазағымыздың жеті атадан қанын таза ұстаған дейді, сон таза ұстап, солай тегіне қарап, сөйтіп үйленген дұрыс. Сондай жағынан енді өзімнің кеңесін берер едім. Біз жаңағы жеті ата деп жатамыз, жалпы ұлттық құндылығымызды сақтаған кезде ғана біз жаңа қадам жасай аламыз дейсіз ғой, иә. Рахмет әңгімеңізге. Бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп, әрбір отбасы үшін, әрбір ерлі зайыпты үшін маңызды тақырып, балалы болу туралы әңгіме өрбіткеніңіз үшін алғыс айтамыз, еңбегіңізге табыс тілейміз. Рахмет сізге. Ал құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған репродуктолог дәрігер Айгерім Бақытқызы. Аман сау болыңыздар.